Армысыздар, құрметті көрермен, тікелей эфирде хабар арнасының жаңалықтары сіздермен Сағыныш Абеке және сурдоудармашы Самал Жантемір. Елордасы Астанаға Қазақстанның түкпір-түкпірінен жастар жиналды. Олар Жас Отан жастар қанатының 4-ші кезекті съезіне қатысуда. Жалпы саны 1500-нан астам. Дәл қазір дарынды жастардың басы тоғысқан жерден тілшіміз Риат Шони тікелей байланысқа шығып ақпараттарымен бөлісуге дайын. Риат, съезд қалай өтіп жатыр? Жиында қандай тақырыптар қаузалып, өскелең ұрпақ алдында қандай міндеттер қойылуда? Рахмет, Сағыныш, шын мәнде де съезге 1500-нан астам жас қатысуда. Олардың арасында қоғам белсенділері, ел намысын түрлі жарыстарда абыроймен қорғап жүрген спортшылар және де саяси өмірге алдыңғы толқын өкілдерімен қатар иық тіресіп, араласып жүрген жастар бар. Жалпы осы 1500 адамның ішінде 760 аймақтардан келген, ал 400-ге жуығы аудан мен ауылдардағы өскелең ұрпақ. Съездің басты мақсаты жарғылық құжаттарды реттеу, рухани жаңғыру болашаққа бағдарламасын және де елбасының 5 әлеуметтік бастамасын талқылау болып табылады. Сәйкесінше осы тақырыптар төңірегінде әңгіме өрбуде. Тағы былтырғы атқарылған жұмыстардың қорытындылары жарияланады, ал бұдан бөлек Жас Отан жастар қанаты орталық кеңесіне сайланған мүшелердің есімдері жарияланады. Естеріңізге сала кеткен, бұл сайлау үстіміздегі жылдың қаңтар айында өткен болатын. Оның нәтижесі бойынша 16 үміткер таңдалып, 4 жылдық мерзімге бекітілді. Жалпы съезд жұмысы 2 күнге жоспарланған. Бірінші күні, яғни бүгін сессиялық отырыстар өтуде. Онда дарынды жастар, рухани жаңғыру, цифрлы Қазақстан, Қазақстанда жасалған білім, ғылым, инновация және салауатты ұрпақ бағыттарында өз жобаларын ұсынбақ. Ал ертең өтетін екінші күнде жаңа әлемге жол саламын атты гала форум ұйымдастырылады. Онда бүгін ұсынылған жобалардың қорытындылары шығарылып, жастар өзара тәжірибе алмасып, өз пікірлерін ортаға салатын болады. Сағыныш, менде ақпарат әзірге осы, сөз тізгіні өзіңде. Рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Риат Шони. Адвокаттар коллегиясына мүшелікке өту үшін төленетін алғашқы жарна алып тасталынбақ. Бұл туралы бүгін мәжіліс отырысында әділет министрі Марат Бекетаев айтты. Мұндай қадам жас мамандардың жұмысқа тұруына, адвокаттар арасындағы өзара бәсекелестікті күшейтуге және маман тапшылығын жоюға мүмкіндік береді, деді министр. Сондай-ақ ол еліміздегі адвокатура саласындағы мәселелерді атады. Олар маман тарапынан көрсетілетін қызметтердің сапасын тиімді бақылаудың жоқтығы. Сонымен қатар ведомство басшысы елімізде адвокаттардың біліктілігін арттыру тетігі қалыптаспағанын да атап өтті. Ал әлемнің озық елдерінде адвокаттардың тұрақты және жүйелі түрде кәсіби біліктілігін арттыру міндеті заңнамамен бекітілген, деді министр. Соттарда азаматтың мүддесін заң білімі бар кез келген адам білдіре алады. Алайда осындай көмек сапасыз көрсетілген жағдайда азаматтар өз құқықтарын қорғай алмайды. Осы орайда соттарда өкілдік ететін жеке тұлғалардың заң консультанттары палаталарына міндетті түрде мүшелікте болуы қарастырылған. Алдағы 2 жыл ішінде Теміртаудың ауасы тазарып, экологиялық жағдайы жақсарады. Бұл туралы жергілікті билік өкілдері мәлімдеді. Олар экологтармен бірлесіп, қаланы шаң тозаңнан тазартудың жаңа жобасын әзірлеген. Маңызды құжат бүгін көпшілікке таныстырылды. 2 жылға жоспарланған жоба 8 бағыт бойынша жүзеге аспақ. Ең әуелі өңірдегі ірі өндіріс ошақтары ескі қондырғыларын жаңартып, қоршаған ортаға тарайтын қалдықтарды азайтуы тиіс. Санаулы жылдардан соң қаладағы қоғамдық көліктерде, тұрғын үйлерде газға көшеді. Бұған қоса көгалдандыру жұмыстары жанданады. Жалпы игі жобаны жүзеге асыру үшін 50 миллиард теңге жұмсалмақ. Жаңа жобаны әзірлеу барысында біз барлық жағдайды ескердік, есептедік. Енді қоршаған ортамен қатар жергілікті тұрғындардың денсаулығында жіті қадағалап отырамыз. Күнделікті сараптама жүргіземіз. Осылайша экологиялық жобаның халықтың денсаулығына қаншалықты әсер еткенін нақты көрсеткіштермен дәлелдемекпіз. Мұнайлы өңірде 22 мекеме жекешелендірілді. Үкіметтің кешенді жоспарына сәйкес Атырау облысы бойынша 2016-2018 жылдар аралығында ірілі ұсақты 25 нысан сатылымға шығарған болатын. Оны 15-і мемлекеттік коммуналдық меншікке, оны әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына тиесілі. Өткен 2 жылда облыс бойынша мемлекеттік коммуналдық меншіктегі кәсіпорындарды сатудан қазынаға 1 миллиард 279 миллион теңге, ал біріккен кәсіпорындарда 165 миллион теңгеге жуық қаржы түскен. Сату электронды коммерциялық байқау негізінде жүзеге асырылды. Қазіргі таңда Атырау қаласына қарасты 2 мекеме, яғни бас жоспар мекемесі былтырғы жылы 17 миллионға сатылып өз иесін тапты.
биылғы жылы арнаулы автобаза коммуналдық мекемесін сату жоспарланып отыр. Маңғыстау облысының мыңға жуық тұрғыны мемлекеттің қолдауымен жеке кәсібін ашқысы келеді. Былтыр қаржының жетіспеуінен несие ала алмаған ауыл халқы үшін биыл мол мүмкіндік туып отыр. Себебі елбасының шағын несие беруді көбейту бастамасы бойынша қосымша 20 миллиард теңге бөлінбекші. Енді маңғыстаулықтар жергілікті микроқаржы ұйымдарына бизнес жобаларын ұсынуға кірісті. Былтыр аймақта 1,5 миллиард теңгеге 300-дей жоба қаржыландырылған. Шағын несие алғандардың көпшілігі түйе мен қой өсіруді қолға алған. Шөлейтті өңірде бақша дақылдарын егіп, диханшылықпен айналысқан азаматтарда жетерлік. 2017 аяғынан бастап, және биылға сұранысқа біз қысқаша сараптама жасаған болатынбыз. 1,5 миллиардтың үстінде ақшаға сұраныс түсіп отыр. Бұл және әлі де сұраныстар келіп түседі, яғни бұдан тоқтап қалмайды. Соны есепке ала отырып, биыл біз облысымызға 4 миллиардтың үстінде ақша бөлінеді деп қарап отырмыз. Оның 2 миллиарды жергілікті акиматтың қолдауымен болады. Атырау облысында балық аулау маусымы басталды. Биыл батыс өңірде қыстың жылы болып көктемнің ерте шығуына байланысты атыраулық балықшылар байырғы кәсібіне ерте кіріскелі отыр. Қазір бізбен тікелей эфирде осы өңірдегі тілшіміз Арыстанбек Кенже. Арыстанбек, қайырлы күн. Балықшылардың көңіл-күйі қалай? Қайырлы күн, Астана. Биыл өзендерде мұздың ертеруі балықшылардың байырғы кәсібіне уақытылы кірісуіне ықпал етуде. Қазір жайық Каспий бассейні мен Қиғас өзендерінде 19 кооператив биылғы балық аулау маусымына қатыспақ. Олар күзгі көктемгі маусымда 11 мың тонна балық аулайды деп күтілуде. Қазір 4 мыңға тарта балықшы өздерінің ау құралдарын сайлап өздерінің байырғы кәсібіне кірісті. Дегенмен айта кету керек, соңғы кезде жайық Қиғас өзендерінде балық қоры азайып бара жатыр. Осыдан 10 жыл бұрын 19 мың тонна лимит бөлінетін болса, оның саны бүгінде 7-8 мың тоннаға дейін азайып кетті. Сол себепті балықшы кооперативтер қазір тығырықтан шығудың жолдарын іздестіріп жатыр. Олар тек балық аулаумен емес, енді балық қорын қалпына келтірумен айналысатын болады. Сондай шаруашылықтың біреуі Тілекші өндірістік кооперативі. Менің жанымда осы шаруашылық директорының орынбасары Асқар Ғалымов мырза тұр. Асқар Зейнұрұлы, жалпы осы проблеманы қалай шешуге болады деп ойлайсыз? Өздеріңізге белгілі, соңғы кезде қарабалық тұқымдасы өте азайып кетті. Соны шешу мақсатында біздер мына тоған шаруашылығымен қолға алып жатырмыз. Және мемлекеттен былтырғы жылы 700 гектар жер алып, мынау көрші Астрахан қаласы мен Ресей мемлекетімен 10 миллион дана балық шабақтарын алуға келісімшарт жасап қойдық. Балық қорын қолдан көбейтуде жалпы бүгінде мемлекет тарапынан да кешенді бағдарлама бар. Қазірде Атырауда 2 бекіре өсіру сабағы жұмыстап тұр. Олар жылына 7 миллион дана шабақ өсіреді. Оның сыртында табиғат пайдаланушылардың тапсырысы бойынша 600 мың дана шабақ өсіріледі. Бұл бекіре балығына қатысты жағдай. Ал енді қарабалықтық тұқымын шаруашылықтар әзіргідей жасанды тоғандарда көбейтетін болады. Сол кезде шаруашылықтар балық санын көбейетін болса, бұл алдымен жаңағы бір кездегі Каспий маржаны аталған балық қорының көбеюіне, сондай ақ балықшылардың алаңсыз жұмыс жасауына ықпал ететін болады деп күтілуде. Сағыныш, балық шаруашылығына қатысты мендегі бар ақпарат әзірге осы. Рахмет, Арыстанбек. Стамбулда Наурыз мерекесіне орай түркі тілдес елдері суретшілерінің көрмесі өтті. Көпшіліктің назарына Әзербайжан, Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан мен Татарстаннан келген 12 қылғалам шеберінің үздік туындылары ұсынылды. Қазақстан суретшілер одағының мүшесі Әбділхан Тілеужанов пен Ольга Айренның туындылары көрме төрінен орын алды. Дәл қазір тікелей эфирге білу маңызды бағдарламасы шығады. Бүгінгі эфирде емдеуге жатқызу үшін порталға тұру мәселелері қозғалмақ. Студия қонағы Республикалық электрондық денсаулық орталығының бас директоры Әбішев Олжас Амангелдіұлы. Хабарды әріптесім Руслан Оспан жүргізеді. Ал мен сіздермен қоштасамын. Жаңалықтарды хабар.кз сайтынан да көре аласыздар. Басарынан алыстамаңыздар.